Қостанай облысында қызылша індетін жұқтырғандар саны көбейді. Соңғы жарты жылда 57 адам ауырған. Ал былтыр өңірде небәрі 2 тұрғыннан ғана анықталған еді. Науқастардың 61%-і, яғни 22-сі екпе алудан бас тартқандар. Балалар 1 және 5 жаста вакцина алуы тиіс, әйтпесе қызылшамен ауырған адаммен қарым-қатынас кезінде жұқтыру әбде мүмкін. Дерт асқынғанда ларингит, пневмония, атит, стоматит секілді аурулар ұласады. Арифметикалық есеп бойынша әрбір 500 науқастың біреуі дертінен айығалмай көз жұмады. Бүгінде еліміз бойынша 2596 адамнан осы аурудың белгілері анықталды. Соның 1062-сі Алматы қаласының тұрғындары. Ал тобыл өңірінде дерт маусым айында ушығып әлі де басылмай тұр.